Шарифингас Хайрлолсон, февральный ондорто Чаршимбеку нос, заман Янга Хаберлернин Танашите, студия Дамы Вилья Мухтарова, Челыша. Уйлидин Сунг Ростов-на-Дону ШРНД, Ялталых из Бутта Хрирдова, самобюслерның мақкеме саулажах, кешкену турышның вақты денгішкені ичен адвокатлардан бұры келіп етіштірмеді. Шымаль Кавказ арбей мақкемесі дава бақылмасыны башқа күнге қалдырды. Эмир Усинку, Кумуслим Алиев, Вадим Сирук, Энвер Бекиров, Рифат Алимов, Ярсен Джиппаров, Русияде ясақланған Хизбутта Хрир тешкілятында іштірак әтмесінде қабатлана. Олар 2016 сенесі февраль ве апрель айларында тұтылғаныда. 2 йылдан берле мобюслер СИЗО-да болуна. Кешкен сененің соңында оларны Русияге ауыштырып, Ростов-на-Дону шәһәрінде мақкем өтмеге башладылар. Қырымның юқары рус мақкемесі бір кішілік наразылықлар давасында бүгін да 13 шекейт резасыны бақайжақ 8-ы тунеуінден қалды. Мақкеме сад 9-да башламақ керек, бір кішілік наразылықларының іштіракчілері оларға берілген пара жазаларына қаршы итираз білдіре. Шекейт резалары 2 автодан берлі бақыла, бұтын олар редітіле, 2 қырымлының пара жазасы 15 бин рубледен 10 бинге эксілтілгені да. Кешкен сене октябрьнің 14-інде юзденседе қырым татары репрессияларға қаршы бір кішілік наразылықларға чыққаны да. Русия қанунлары бұны ясақ етме, ләкін ішғалжелер қанунсыз митинг қолғанына ісрар етіп, 80 инсанға пара жазасыны берді. Жүремелерінің умуми миқдары 1 миллион Русия рублесіне етті. Мы видим все эти судебные дела, все эти судебные производства, мы видим всех этих свидетелей, экспертизы. Там просто очевидно, да, насколько белыми нитями сшито все эти дела, все эти огульные обвинения. После того, как эти пикетчики вышли, их наказывают рублем, народ не отвернулся от них. А народ, наоборот, подтвердил, что мы солидарны с вами. То, что вы вышли, не побоялись, сказали, мы согласны с этим. И мы сегодня чем можем вам помочь? Защитники появились. Люди взяли, оплатили их штрафы. Бахчисарайдағы ішғалжи мақкеме бүгін Шевкет Разаковның давасыны бақайжақ отырыш сат 10 бұчықта башламалы 24 ешінді қырымлы полиция қадымының ақаретлемесінде қабатлана. Ішғалжилер 2017 сенесі апрель айында Бахчисарайда кечірілген тінтулер вақтында Шевкет Разаков Русия гвардиясының нишанчысына тукурген деп ісрар еті. Бұның үчін 40 бин рубле пара жазасы яда бір йыллық мечбури ішлер берілмесі мүмкін. Разаков қабатлы олғанына инкар еті. Кешкен мақкеме отырушылары қапалы шекілде кечірілді. Бүгінгі мақкемеге қабат шатлары келмек керек олар, январьдың 30-ында келмеге разы олмадылар. Русия, Украина да башлатхан джинг ве қырым ішғали чунафу сурама жақ бұны тышышлер назері Сергей Лавров білдірді. О, белші казина Дашейлі құрышта. Құрышов Москвада олып кечті. Анда Европа бірлігінің істеләжі девлетке қаршы көрсеткен санкциялар лафетілді. Оларға бақмадан Русия, Украина да япқанлары аққында тушын мечек деп қайдетті Лавров. Мы как-то никогда не интересуемся отношением наших коллег из Евросоюза, вообще из тех стран, которые ввели против нас санкции, что они на эту тему думают. Мы все свои действия открыто на основе международно-правовых норм объяснили. И все те, кто хочет нас услышать, нас услышали. Мы сегодня говорили, и, конечно же, про Украину, и про Крым. Мешур Қырым ресамының сергісі Ахмежетте ашылды. Мустафа Муртазаев оңа қызмет адыны берді. Бұсефер ресамның әсерлерінде чечеклер тасвер етілген. Муэлифнің фікір инже ресімлерде ренклерінен берабер табиат гүзелігіні көрмек мүмкін. Ресамның ішлері неправильный вкус санат студиясында тағдым етілді. Сергіні бір қач афта ішінде зерет етмек мүмкін. В последнее время мне нравится писать цветы, они какие-то интересные, ты с ними разговариваешь как-то. Но мне кажется, что они все время живут, просто что-то теряется, ходит, а потом вырастает какой-то там маленький лепесточек или еще что-то. Вот это интересно, как жизнь человека. Шымдалек бұл сонғы хабарымызды эфирна саба яйыны деп аметем.
АТР Леолунас.